Бейбі сәлеметсіз бе? Өтінем тыңдаңызшы мені. Сен де алмай қайбетінің кеп тұрсың. Мен сенің үстіңе сотқа арыз жаздым. Сотта кезігеміз келме маған. Бейбі, мен сіздің бөлмеңізді сатып аламын. Не? Сатып аламын. Сен оған ақшаң жете ма? Өзің қаңғы жүрген біреусің. Жетеді. Мен жақында өзімнің бизнесімді ашамын. Ательені. Менде барлығы дайын. Сен мына бөлмені қанша тұратынын білесің бе? Білем. 4 миллион тұрады. Иә. Саған 4 миллион 600 мың теңге. Жарайды, 4 миллион 600 болсын. Онда былай келсек. Сіз менің атыма жазылған соттағы арызды алып кетесіз. Ал мен мына бөлмені өз күшіммен жөндеймін. Сөйтіп, мен сізбен бірігіп ателье ашамын. Ательеден түскен ақшаның тең жартысын ай сайын сізге бөліп беріп отырам. Контрактқа солай отырамыз. Сен мені ақмақ қып тұрған жоқсың ба? Сен мына бөліп төлеймін не сенің? Одан да мен мына бөлмені жөндетіп квартиранттар алмайын ба? Жоқ, бейбі, сіз мені мүлдем түсінген жоқсыз. Мен сізбен бірігіп ательені ашамын. Сөйтіп табыстың тең жартысын қаққа бөліп сізге беріп отырамын. Тіпті мына бөлменің қарызы бітсе де сіз ақшаны ала беретін боласыз. Енді өзіңіз ойлаңызшы, қашанғы 40 мыңға өмір сүресіз? Түсінсен бермес. Қалтаңда бір тиын жоқ. Сөзіңнің бәрі миллиондар. Бейбі, мен ательемен қоса асхана да ашамын. Оның да тең жартысын сізге беріп отырамын. Құдайға шүкір бөлме толықтай жалып кеткен жоқ қой. Қараңызшы, пожарныйлармен де проблема жоқ. Өтінем бейбі, сенің ісің маған. Қазір маған сіздің көмегіңіз керек болып тұр. Көресіз, біз әлі миллиондаған ақша табамыз. Сенің ісің маған. Бәрі жақсы болады. Бұл өзіміздің есеп үшін. Керек сумаңызды қазір кассадан аласыз. Тек құжаттарыңыздың көшірмесін тапсырып кетуге ұмытпаңыз. Жақсы. Екі жерден. Кешіріңіз. Алло. Иә, жақсы, жақсы. Сен қайдасың? Аха. Жерімді жерге де ме? Осы да. Жолдың ар жақ шетінде клуб бар, ә, соған кіре отыра тұр. Администратордан сұрасаң, игровой залға істейсің, көрсетеді өздері. Аха. Жақсы. Тоқаңыз. Осы құжаттармен бара аласыз. Аха, рахмет. Рахмет. Кешіріңіз. Сіз құмар ойын казинода келген әуес емессіз ба? А, жоқ, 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 жоқ. Алдап тұрған жоқсыз ғой. Жоқ, жоқ. Сіз бағанағыны айтып тұрсыз ба? Ол жай күтіп қалмасын дегенім ғой. Жақсы, рахмет. Сау болыңыз. Thank you.
Вы кто? Клиент. Пароль. Эй, эй! Стой, стой! Вы куда пошли? Охрана! Сумбедин. Не утруснул? А? Сен білмейсің ба, не қарымтың ақшасы мұндайға салуға болмайтын? Е, брат, сен ақшаны бердің ба? Қалай жұмсаймын, қайда жұмсаймын, өзім шаруам арқам. Е, кеше сен жылап келдің ғой маған. Балаша қалмаш отыр деп. Мен саған сендім, бұл ақшаны бердім саған. Это нехорошо. Мен бар ғой. Шығыңыз. Стой на месте. Сейчас полицию вызову. Разберись, уйду. Жүр сөйлесеміз далаға. Жіберші, бауырым, жіберші, сен шаруаң. Е, брат, түсінші, мен просто мына ақшаның үстінен айналдырып кішкене ақша көрейін деп едім. Берші ақшаны. Бұл тірлігің дұрыс емес, аулақ жүр. Е, сен немене? Не айтып тұрсың сен, ей? Есіңде болсын, адал ақшаны арам іске жұмсамайды. Түсіндің ба? Мен саған айтар ақылым. Өз өзіңді өзің түземесең, ешкім сені түземейді, түсіндің ба? Ассалому алейкум, қайыр. Қалайсың? Жақсы, шүкір, аман есен. Жүріп жатырмыз. Саған бір шаруам бар. Мына жерде бір подпольный игровой зал бар екен. Сендердің бағыттарың емес пе? Иә, соны жабу керек. Қайдан білесің, мүмкін содан кейін өсерсің. Соны шешші. Жақсы, аға. Жақсы, жақсы, аға. Давай хабарласамыз. Иә, кір. Сізге бір кісі кірем деп тұр. Кім? Бір келіншек. Кірсін. Сәлематсыз бағай. Ажар, сәлематсың. Кешіріңіз, ескерту сізге кеп қалдым сізге. Ештен кетпейді. Отыр ал. Иә? Қалдарыңыз қалай? Жақсы, қырындап. Ал, не шаруа? Аға, ең басты сізге рахмет айтуға келдім. Мен қиналған сәтте көмектестіңіз маған. Кредитімді жауап бердіңіз. Қазір екінің бірі үйтіп көмектесе бермейді ғой. Сондықтан сізге алғысым шексіз. Рахмет айтудың қажеті жоқ. Енді ол фондтың жұмысы ғой. Фондтың марқұм әйелім ашқан. Менің қатысым шамалы. Бәрібір де. Жолдасаға, сіздің көмегіңізбен бе, жоғалды өз күшіммен бе, мен бәрібір де ателиемді ашамын. Бірақ, егер сіз маған қарыз ақша бере тұрсаңыз, мен тезірек прибыльға шығар едім. Ажар, мен сіздің сызбаңызды көрдім. Өкінішке орай, ол жерде сіз жасайым дегеннен басқа ештеңе жазбағансыз. Ең құрғанда жарты жылдық жоспар болу керек. Бизнес деген оңай емес. Жан жақты дайын болу керек. Мен оқу бітірдім ғой. Дипломым бар. Ең бастысы мен жасай аламын оны. Бастапқыда маған екі тігін машинасы жеткілікті. Екі айдан кейін ол төртеу болады. Тағы екі айдан кейін алтау болады. Сөйтіп мен жарты жылда өз цехімді ашам. Өтінем аға, көмектесіңізші маған. Соңғы рет. Иә? Қалайсыңдар? Қалай болып жатыр?
Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Жақсы бәрі жақсы болып отыр. Қазір тігін машинасына келет. Бибапке, мен сізді ертеңге шақырайыншы. Ертең келіңізші. Жақсы. Жарайт. Сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба, қалыңыз қалай? Жақсы. Кіріңіз, жігіттер аяқта қалды. Рахмет, кішкене асықтау едім. Осы жерде ма? Иә, бұйырса осы жерде ателье болады. Ха, жақсы. Мына жаққа қарай қоя бер. Қалған сумманы өзің бере салайын деген. Қанша қалып еді? 80 мың қалды. Өткен аптада берген тапсырысты осы жерге алып келейік па? Иә, осында алып келіңдер. Бәрі жақсы ғой. Жақсы. Жақсы, онда хабарласамыз. Сіздер бұларды мусорға тастайсыздар ғой, иә? Тастағанда енді сен бұны не қылайын деп? Жоқ. Сіздер бұны мусорға тастайсыздар ма, тастамайсыздар ма? Тастаймыз ғой, бірақ енді қазір сол уақыт болмай дегендей. Сен өзің қайдасың? Ешқайдан емеспіз. Егер де сіздің уақытыңыз болмай жүрсе, оларды мен ақ тасып тастайын, сізге көмектесіп. Рұқсат етсеңіз аға. Мына мусорды ма? Иә. Ала бер. Болды аға. Жақсы, рахмет сізге. Дәл қазір тасып тастаймын. Не ғой тоқташ бауырым, сен енді не, бұны қайда бірейін деп отырсыңдар? Оны айта алмаймыз аға, бір шаруаға керек болып тұрған. Не болды, ала берейін бе? Енді ала бергенде енді әр нәрсенің сұрауы бар дегендей. Жоқ аға, сіз бұны жаңа ғана мусор шығарып салуға қолым тимей жүр дедіңіз ғой. Енді мусор болғанда, лақтырғанда енді. Балам ау, еңғырғана бір 5000 теңге беріп кетсең қайтеді? 5000? Ұялсаңыздаршы, жаңа ғана мусор дедіңіздер ғой. 2000 теңге берейін аға. Иә? Солай келістік аға. Рахмет сізге. Рахмет апай. Кім бауырым, неңді ашып жібересің ба? Айым, сен көтерме, мен өзім. Мынаның бәрі ма? Осының бәрі. Багажникке сият. Алаңдама. Сәлеметсіз ба? Сәлем. Қалайсыңдар, алдыңдар ма? Алдық. Тегін. Қайдағы 2000 бердік. Қай жерге қояйық ажар? Мына жерге міне, мына жерге. Көлеңкеге қояйық. Ал енді не істейміз? Енді продукт алып тамақ істейміз. Бұл жерге өзі адам келе ма? Келеді. Қазір жаз ғой. Жеңіл желпі тамақтар істейміз. Арзан қоямыз бағасын. Ажар. Мәке, мына жерін оқыдыңыз ба? Бұл не тағы? Анау айбын деген бар еді ғой. Иә, білем ғой. Оған не болыпты? Сол техника безопасность туралы сұхбат беріпті. Ескі жараның аузын тағы да тырнап жатыр. Строй материалдың сапасыздығы туралы дәлел бар. Оның үстіне телевидение қылып беремін дейді. Егер алдын алмасақ, мәке, өте қиын болады. Анау краннан құлаған Талғат деген бар емес па? Иә. Соның производственный травмасы шуып кетуі мүмкін. Егер сайттарға беретін болса, мәке, біз онда мүлдем тоқтата алмаймыз. Сен не? Ай қарап жүрсің бе? Менен сүйінші сұрауға келдің бе? Енді мен не істейін? Той жасап берейін бе? Мәке, осының бәрін басында шешіп тастайтын шаруа еді ғой. Егер анау Талғаттың өте бақысын төлеп ақшасын дұрыстап берген кезде бұндай проблема болмайтын еді. Енді қазір қаншама шығын шығып жатыр. Тіпті бұрынғыдан да көп, мәке. Қысқасы, мәке, біздің репутация төмендеп барады. Біздің салып жатқан үйлерге сенім аз. Жоғал! Жоғал деймін! Көзіме көрінбе! Жоғал! Келіңіздер, бері қарай, сәлематсыздар ма? Келіңіздер, төрлетіңіздер. Бүгін бәрі тегін. Келіңіз,
Жайгасыңыз да мөз тиңиз. Келиңдер жигиттер, келиңдер. Келе қойыңдар. Бүгін барлығы тегін ба? Әрине. Келіңіздер, сіздер де ұялмай келсеңіздерші. Қалайсың, Әйбір? Жақсы. Сөйлесек. Жай ма? Ел жұртты шулатып. Сенің мынау не? Бұл ас сендерге. Мен бәрін айтам. Ана газоблокты біз обработки қалап жатсыңдар. Одан газ бөлінеді. Ол денсаулыққа зиян. Түсінесің бе? Ол сендер сау адамды ауру қыласыңдар. Жоқ, сен қателесесің. Айбын, газоблок толық өңдеуден шығады. Айтсаң шын ниетімен айт. Иә, техника безопасности ақсап тұр. Қазақтар қарапайым. Каскын да кимейді. Униформаны бір күн киіп, бір күн тастап кетеді. Енді оған не дейсің? Ол менталитет. Кранның құлаған. Талаттың ауруханада өлім аузында жатқан. Оған жала жапқан. Сонда соның бәрі менталитет па не? Айбын, оны мойындаймын. Иә, біз қателестік. Енді қайтеміз? Көмектесіңдер. Оның толыққанды емделіп шығуына көмектесіңдер. Адамсыңдар ғой. Жүрек бармайсыңдар жоқ па? Ол да сен сияқты қарапайым қазақтың жігіті ғой. Есіңде болсын. Әлемнің барлық ақшасын сен бәрі таппайсың. Ажар, Ажар, қалың қалай? Не керек сіздерге? Уақытым жоқ мен. Ажар, Талғаттың еміне көмектеседі. Сен барлық жағдайды айтып бер. Ажар, қарындасым. Айналай, кешір бізді. Өткен күн өтті. Сөйлесейік. Біз саған көмектесуге келдік. Талғаттың еміне компенсация төлейміз. Ажар. Күте тұрыңыздар. Қайтадан операция жасаймыз. Онсыз болмайды. Бірақ осы жолы жеңілдіктер бар. Сондықтан келесі аптаға дайындала берсеңіздер болады. Ақшасын бірден бере керек пе? Оны еріктеріңіз білсін. Жақсы. Шоттан шотқа аударуға бола ма? Әрине болады. Жақсы онда. Ең бастысы дұға тілеп қойыңыздар. Рахмет. Не кесіздер шайларыңыз? Аз болсын. Сәлем. Қалайсың? Ажар, көрдің бе, мен үлгермей жатырмын. Мұнда меню жасау керек екен адамдарды қараш қандай көп. Көріп тұрмын, айттым ғой мен саған. Бекенайды садикке барып тастадың ба? Бардым, бірақ кешкісін алуды ұмытпа, жарай ма? Ха. Бибі деген кісі келді айтпақшы. Қайтып айналып соғам деді, анау ательені ашты ма деп сұрап жатыр. Ашамыз, ашамыз. Енді жігіттер түнмен жуып шайып барлығын тазалады ғой. Айтпақшы, өзің көрдің ба? Көрдім. Қалай? Жақсы екен. Шәретпен ішке бара берейін. Сіздерге басқа ештеңе керек емес пе? Жоқ, рахмет. Сәлеметсің ба? Сәлеметсің. Қал қалай? Жақсы. Ажар келді ме? Иә, іште кіріңіз. Жақсы. О, міне салат та келді. Аз болсын. Не болды? Ажар, біз үлгермей жатырмыз. 8 порция тамақ қалды. Жасаймыз, жасаймыз. Бізге адам алу керек, повар алу керек, бұлай болмайды. Аламыз. Шыдашы айым біраз, аламыз. Жарайды. Сіздерде бәрі бар ма? Ештеңе керек емес пе? Жоқ.
Жарайды. Дұрыс болған екен. Бибәпке. Кәу. Енді сенесіз ба маған? Жарайсың. Сен сондай қайсар еңбекқор екенсің. Айтпақшы, Ажар, мен мына договорды нотариусқа апарып келейін. Болды онда. Бірге жұмыс істейтін болдық. А сосын айтайын деген тағы да бір екі тігін машинасын алса қалай қарайсың? Мәссаған онда тіпті керемет болып кетер еді. Жақсы, онда мен ақша табам. Жарайды, мен кеттім. Жақсы. Сау болыңыз. Саламатсыз. Сәлеметсіз бе. Қазір тұра тұрыңыз, бір орын босап қалу керек. Сестан келіп тұрым. Мынау не? Бұл асхана. Асхана общепит қой. Рұқсаттарыңыз бар ма санитарлық жүйеге? Сай ма? Қайдағы рұқсат? Мен өзі күні кеше ғана ашылды, мен ешқайда барып үлгерген жоқпын. Өздеріңіз жабасыздар ма, болмаса мен хаттама толтырайын ба? Сіз қараңызшы, адамдар қаншама тапсырыс беріп жатыр. Қордақтан көрмейсіз бе? Алло? Алло. Ажар. Айым? Біз столдарды жинап тастадық. Не істейміз? Клиенттерді жоғалтып алмаймыз ба? Жоға. Ары кетсе бір екі күн. Заң бойынша рұқсатын алып алайық. Сүсінген дұрыс таптырып ашамыз. Айтпақшы, мен айым асханасы деп атамақшымын. Ажар, шынды айтса, маған да ұнап қалды. Бұны жалғастыруымыз керек. Сендер қайдасыңдар? Біз Бекинай екеміз асықпай қыдырып келе жатырмыз. Онда сендер үй жаққа келіңдер. Бірге шай ішеміз. Біз мына жерді жауып барамыз дегенше сендер де жетіп қаларсыңдар, жарай ма? Аха, сөйтейік. Бекинай, өскенде кім боласың? Бергеші, қашпашы. Қуасың ба? Бізді асырайсың ба өскенде? Жаным сол.